Сәлем, Қазақстан. Менің аты жөнім Елдос Насипбеков. Мен Қазақстан азаматымын. Қазақстан азаматы болғандықтан елімізде болып жатқан келеңсіз жағдайларға бей-жай қарай алмаймын. Үмітсіз тіршілік, бұлыңғыр болашақ, заңнан да қайыр жоқ. Полиция, сот, прокурор, тіпті адвокатқа дейін құқығыңды аяқ асты етеді. Аузы қисық болса да байдың баласы сөйлесін дегендей, заң тек қалталылар мен шен-шекпенділерді ғана қорғайды. Енді Қытай елшісі қосылып, бізді келеміздеуде. Біз емес, осы елдің қожайыны сол сияқты. Менен көрі соның құқығы басым. Бүгінде заман өзгерген, көкірегіміз ояу, көзіміз ашық, айналамыздағы демократиялық елдерге қарап бой түзегіміз келеді. Қараймызда қызығамыз. Сапалы білім, озық медицина, азаматтық қоғамның барлық санаттарына жұмыс істеуге, қор жинауға, демалуға жағдай жасалған. Бала, ана, қарт, мүмкіндігі шектеулі адамдарға дейін мемлекеттік көмек қарастырылған. Неге солай? Себебі бұл елдерде билікті халық қадағалайды. Халық өз құқықтарын қорғайды. Биліктің ұнамсыз шешімдеріне наразылықтарын білдіре алады. Өйткені шенеуніктерді халық қадағалап отырады. Себебі бұл елдерде биліктің бірден бір қайнар көзі халық болып табылады. Сондықтан билік басына әділ сайлау арқылы халыққа қалаулы елге елеулі азаматтар ғана келеді. Ал бізде ше? Біздегі жағдайды өздеріңіз де білесіздер. Билікті бір адам басып алған, соған табынамыз. Оның ақ дегені алғыс, қара дегені қарғыс. Азаматтар соның ашса алақанында, жұмса жұдырығында. Бұл 21-ші ғасырда біздің еліміздің жеткен жетістігі. Немен мақтан аламыз? Әлем өркениетінің дамуына қандай үлес қосып жатырмыз? Қандай озық технологиялар ұсынып жатырмыз? Әлемнің мұқтажын жабдықтайтындай қандай өндіріс іске қосып жатырмыз? Қазақстан конституциясында биліктің бірден бір қайнар көзі халық делінген. Біз Қазақстан халқы билікті өз қолымызға алуға тиіспіз. Билікті халыққа қайтаруға міндеттіміз. ДВК қазірдің өзінде мыңдаған адамдардың басын біріктірген жалғыз саяси күш. Назарбаев ДВК-дан қорыққаны соншалық оны экстремист деп жариялады. Кім экстремист? Көп балалы аналар ма экстремист? Әлде зейнеткерлер ме? Кім экстремист? Жастар ма? Студенттер ме? Әлде оқушылар ма? Мүмкін мен экстремист шығармын. Мен экстремистке ұқсап тұрмын ба? Біз үлкен қателік жасадық. Біз билікке сендік, оны қадағаламадық, ісіне көңіл аудармадық. Соның сорын енді тартып отырмыз. Бірақ біз бұл жағдайды осылай қалдыра алмаймыз. Біз жаңа заман адамдарымыз. Біз әлем бойынша небір тұлғалардың өсуі мен өрлеуін көріп өстік. Біз елімізді шыңырауға құлатпай, шырқау биіктерге көтереміз. Біз экстремист емеспіз. Біз ДВК-ны таңдаған жаңа заман адамдарымыз. ДВК жүріп өткен күрес жолы бар, қайтпас көшбасшысы бар, қайсар жақтастары бар. Нақты даму бағдарламасы бар, мықты қозғалыс. Біздің қатарымызға қосылыңыздар. ДВК күнделікті тікелей эфирге шығып, халықтың саяси сауатын ашқан, азаматтардың рухын көтерген, қоғамның санасын өзгерткен, елдің өзіне деген сенімін көтерген қуатты күш. Алға Қазақстан! 26 қазан, сағат 2-де бүкіл ел болып, бейбіт шеруге шыға қайын.